Армысыздар, құрметті көрермен қауым, біз бейлғы Қазақтың рухани Гиппократы болған Абайдың 175 жылдығына байланысты хакімнің 45 қағидасын талдауды, оны бүгінгі замана шындығымен демдей отырып талдауды негізгі өзімізге мақсат, мүдде қылып алған болатынбыз. Біз осы мамыр айынан басталған сол жобамыздың аяғына да жақындап қалған сәттеміз, қазір 42-ші сөзге келіп жеткен жайымыз бар. Қақылияны талдасатын белгілі философия ғылымдарының магистрі, әдебиеттанушы Сәрсенбек Бақытұлы. Сәке, енді мән-жайды біліп отырсыз, бұл өзінің әлеуметтік тақырып екен 42-ші сөз. Абайда біз білеміз, адамның ішкі онтологиялық болмысы деген метафизикалық ауыр сұрақтар бар, сондай-ақ кәдімгі таза қазақ өмірінің ішіндегі орын алған әлеуметтік мәселелерді де жекелей өз пікірін білдіріп айтып отырады. 42-ші сөз дәл осылай әлеуметтік мәселе, соны бір өзі әжептәуір сөз екен. Мен басын оқиын, ары қарай өзіміздің ойымызды айтып пікірімізді білдіріп талдайтын боламыз. 42-ші сөз, Абай айтады: «Қазақтың жаманшылыққа үйір бола беретұғынның бір себебі жұмысының жоқтығы. Егер егін салса, я саудаға салынса, қолы тиермеді. Ол ауылдан бұл ауылға, бір ауылдан бір жылқының майын сұрап, мініп, тамақ асырап, болмаса сөз аңдып, қулық сұмдықпен адам аздырмақ үшін, яки азғырушылардың кеңесіне кірмек үшін пайдасыз жұмыссыз қаңғырып жүруге құмар. Дүниелер керек болса, адал еңбекке салынып, алған кісі ондай жүрісті иттей қорлық көрмей ме? Өзінің кәсібін тастап, кезгендікке салына ма? Малдылар малына өңкөй малшыларға балашағаға тапсырып, қолдағы құдай берген азды көпті дәулетті қызықсыз көрініп, оның ұры бөріге жем болып, қарға жарға ұшырауына шыдайды. Пыш-пыш кеңестен қалып, бір ауылға барып, қулық сұмдық жасап жүріп, тегін тамақ жеп, ыржаңдауды қысыратуға шыдамайды. Не үшін десең, халыққа әдет жол болған соң, шаруаға пысық, мал бағуға, мал табуға пысық. Ол өнерлі кісіге қосылмайды. Я өзі пәле шығаруға пасық, әпісіқ, я сондайлардың сөзін естігенім, білгенім деп елге жайып жүріп, ұрбаңдауға пысық өнерлілерге қосылғандай көрінеді дейді. Енді қалай болғанда да бұл жерде қазақтың тағда бір жамандыққа нысыпы тартатының, негіз тартатының бір жолы Абай жұмыссыздықта жатыр дейді. Енді осы жерде бір гамлетті сұрақта туу мүмкін, қазақтың ең қалай болғанда да малының саудаға түсуі, ірі қара малының саудаға түсуі 28-ші жылдардың кезеңіндегі кез ғой. Одан бұрын менің білуімде, енді жаңылыспасам, Әлихан Бөкейханов айтқан болу керек, қазақта 50 миллионға жуық қой бар деп, 6 миллионнан астам ба жылқы болды. Ал өзіңіз білесіз, 1916 жылы әлхамдулиллах 6 миллион қазақпыз деп отқан Байтұрсыновтың есебі бойынша бұл өте көп капитал, өте көп. Әрине сол пәленше 50 миллион мал, және пәленше жылқы, мысалы осы арқаны көрген естеліктерде айтады, арқаның осы арқа жері қазір сізбен мысалы басымен тыныстап топырағын басып отырған арқа жері сол кезде жылқыға бейне бір теңіз секілді толқып тұрады дейді ана шоқтығы. Көлдей толқып тұратын көп жылқы болған. Енді ол әрбір әндерде де бар ғой, мысалы жаңағы 40 мың жылқы өсетіл айланбасын Яздың аюлы мен Қарай көлі деген. Соншалықты осыншалықты мал болды, сонда осыншалықты мал бола тұра неге жұмыс жоқ болып жүр бұл қазақтың деген сұрақ келеді. Енді не десек те Абай қарны тоқтық жұмысы жоқтық аздырар адам баласын деді. Жұмыссыздықтан адам азат. Егер адамда жұмыс бар болса, адам жаңағы пыш-пыштап әңгіме айтатын, сөз айтатын, өсек жүгіртетін, екі адамның арасында жаңағы ала мысық жүгіртетін ахуалдар болмас еді дегенді айтып отыр. Қолы бостықтан осы жамандықтың бәрі көтеріліп осындай жағдайға жетіп отырмыз дегенді айтып отыр. Мен осы жерде сізге жаңағы сұрақты қайта қайыра қойғым келеді. Абай осыншақты мал болып тұра бұл жұмыссыздық қайдан шықты өзі? Жұмыссыздық деген не? Осыны әрі қарай өзің талдай отырса, біздегі бұл жердегі айтайық дегеніміз, Абай атамыздың да негізгі әлеуметтік жағдайға тоқталып отыр ғой мына жерде қазақтың. Неге осыншалықты
malı bolsa da, yani мен жерде мына нәрсені айтады. Мал мүлкі ұры қарға, және қарға жыраға түссе шыдайды дейді. Бірақ анандай жаңағы ұрдашық кеңестерден қалып қоюға шыдамайды дейді. Бұның бір жағында мына мемлекеттік биліктік құрылымның өзгерісі жатыр. Яғни біздің ұру-ұру болып, ел-ел болып, менің төрем шықсын, менің бейім шықсын, мен шығайын деген түсініктер қаулады сол кезде. Сонымен бүкіл мүлкімізді пысықайлардың қолына өткізе бастадық. Мемлекеттік құрылым өзгергеннен кейін адамның санасы міндетті түрде өзгереді. Ол мемлекеттік авторитарлық жүйеге ауыса бастайтын болса, Солтүстік Кореяда адамдардың санасы қалыптасады. Әрине. Дәл сол сияқты мына құлдықтағы сана мемлекеттік жүйе қалыптаса бастағаннан кейін қайтеді? Ана Мағауиннің айтатын бір сөзі бар еді ғой. Құл адам еш уақытта өзінің құл екендігін білмейді, және мойындағысы келмейді, және екінші құлдан өзін биік көріп тұрады. Есі деді. Ол психология. Психология. Біздегі психологиясы. Анауының қасында ана пысықай жүр екен, ендеше менің де қасымда пысықай жүрсін. Ондағы мақсат не? Мақсат төреге жағу, жаңағы орыс шенеуніктеріне жағу. Бұл бір. Екіншісі, 20-шы ғасырдың басына дейінгі, әсіресе 19-шы ғасырдағы қазақтың жағдайы қаласақ та, қаламасақ та, батыстан басталған мына ғылым революция бар емес пе? Иә. Осы біздің қоғамға да ақырын-ақырын аяғын баса бастады. Сол масштабпен қараған кезде біздің қазақ бос қалды. Яғни қора-қора малды белгілі деңгейде белгілі бір адамдар бағады, жалшы әлемдер. Ал ананың үстінде отырған адамдар ше? Олар жаңағындай өзінің мүддесіне, жаңағы өзінің ұрғындағы бейдің мүддесіне жұмыс жасайтын пысықайлық айналады ғой. Осы мәселе қозғалып отыр ғой жерде Абай атамыздың. Негізгі мақсатқа жаңағы алдыңғы сөзді айтатын ілім үйренбектікке әрекет емес, көбінде мақтанға, атақ құмарлыққа, қоғамдық деңгейдегі құлдыққа қарай кетіп бара жатқан қадамға көрге сүйреп бара жатыр деген сөз ғой өзің. Осы жерде жаңа өзіміз айтып отқандай пыш-пыш, қулық сұмдық, тегін тамақ жеу, кімнің түтіні шықса соған шауып барып, сол тамақ асырау мәселесі. Иәй. Осы жерде бірестеліктің санама көтеріліп отырғаны Абайда бар, енді аты жөнін ұмытып қалдым. Сонда Көкбайдан жетті ме екен бірестелік бар еді, сонда айтады ғой. Бір адам болды дейді, сол кімнің түтіні көрінсе соған шауып барып, соң тамақ асырап жүретін еді. Жасы баршын тартып қалған адам екен, ақсақал. Жаңағы адам. Содан түк қылар дүние жоқ, істер жоқ, сол ел қыдырып, ел кезіп, сол жаңағы малбайдікі, жаңғұдайдікі деген секілді ұғымды мақсат қылған. Сол кімнің дәулеті бар, соның әйтеуір сөзінің тамағын асырап сөйтіп жүрген ғой. Сол әдетін білетін Абай бір күні енді ет түсе берген кезде, ет түсіп енді келе берген кезде жаңағы адам мұнда аңдып отқанда сол болса керек, түсе қалып келге қалған ғой. Біршама топ адамдар отырғанбыз, сосын міне Құдайдың бұйыртып деп айтты дейді, Құдайдың бұйыртып дайнасқа тап бола қалғанды қарашы деп айтты дейді, деп жаңағыны алып ұмсына берген кезде Абай ұрысты дейді. Саған кім айтты соң Құдай бұйыртты деп осы етті деп айтты? Саған кім айтты соң Құдай? Саған Құдай бұйыртқан жоқ, отыр деп айтты дейді, ұрысып таста дейді. Сосын жаңағы анандай сөз естігеннен кейін өзі үлкен адам ел отыр, жаңағы сөзден кейін қол қатқан жоқ дейді, ет қолын салған жоқ, етке отырып қалды дейді. Сөйтіп бәріміз ет жедік, бірақ ауыр болып жеп отырдық дейді. Ана ақсақал отыр дейді, ауызы бар дейді. Сосын біраздан кейін барып айтты дейді, жаңа сені Құдайдың бұйыртқаны қайда дегенін қайда деп айтты дейді. Ал бұйырды ма саған деп айтты дейді. Анау айтты дейді, әй жоралғы білсең, мен сенен сақалым бар, пәленше жас үлкен адаммын ғой, болмаса сақалымды сыйламадың ба деп айтты дейді. Сол кезде ана сақалын сатқан, қарыдан еңбегін сатқан бала артық бар ғой, сол кезде өлең, сол кезде туған екен деген осыны айтады. Сонда айтты дейді, сен бүйтіп сақалыңды сатқанда еңбегіңді неге сатпайсың сен? Яғни бұйыртқаны қайда деп, сақал саудаға сала берудің керегі жоқ деп, неге кәсіп қылмай? Енді осы қысқасын айтқанда жаңағы біз Абайдың жаңағы сақалын сатқан, қарыдан еңбегін сатқан бала артық мимен асқан
бақ пен асқан патшадан мей мен асқан қарартық деуші ме? Осы ұғымның белгілі бір жаңа кестеліктер ғой, сол сол төңіректе сол оқиға ретінде айтып отырмын әдейі. Осы жерде сол жаңағы тегін тамақ жеу деген мәселеден шығып отқан дүниесі ғой. Иә. Енді айтады осы жерде сол үшін осы күнгі қазақтың іске жарамен деген өзінің азды көптісін біреуге қосып салып көре жүр, көзде жүр деп басын босатып алып söz аңдып, тамақ аңдып, елгезуге салынды деп отырған енді жаңағы ахуал. Иә, иә. Оған біз не берген секілдіміз? Екінші дейді. Бұл күндегі байлық та мақтан емес дейді. Бұл күндегі байлық та мақтан емес, ақыл абыйыр да мақтан емес дейді. Осы жерде ақыл абыйыр дейді. Ар ұят дегеніміз ешқандай мақтандықтан айырылды дейді. Иә, кетті дейді. Иә. Бұл мақтан емес дейді. Енді шындығында да ақыл абыройы болатын болса бізде де бір шама бір ақыл мен абырой осы ар ұятқа бір өзінің болмысына айналып кеткен бір шама адамдар өмір сүрді, олардың қандай өмір сүргенін өзіңіз де біліп отырсыз ғой. Ал керісінше дейді арыз беру білу, арыз біле беру, алдай білу мақтан дейді. Иә. Осы алдында да бір сөзімізді айтқанбыз, шындығында қазір осы мынау ақыл ар ұят мақтан емес, арсыздық мақтанға айналып бара жатқан секілді. Біз өзі мына ақыл жаңағы айлакерлікті ақылдылыққа санайтындай бір ахуалға өтіп бара жатқанымыз да анық. Бұл екеуінің қолынан келген кісі салт атты сабау қамшыда кедей болса да аз да болса орны төрде майлатқан майлетке қол жетеді. Желек білу мақтаншақ байларды сіз айтсаңыз отқа түсуге бармын деп желдендіріп алып шарасын қылмай ақ малын бақпай ақ содан алып киімін бүтейтіп киіп тәуір атын мініп алып қатарлы бір құрметке жетіп жүре береді дейді. Осы жерде бәрібі де жаңағы байды қоптырып отырған бір топты көріп отырмыз. Оның бар шаруасы сол. Енді сөйтіп те күн көріп отырған адамдар да көп қой бізде жаңағы. Осы біреуді мақтау арқылы, біреуді үрлеу арқылы содан үлкен кәсіп жасап отқан, дән дақыл жасап отқан адам көп қой. Біздің жүйеде соған келеді өз шындап келген кезде. Енді біздің қазіргі билік система сол ғой, қарасаңыз, иә. Жаңағы сіз бір әкімді мақтайсыз, немесе соның бір арғы өткен ата-бабаларына бір өлең жазасыз, немесе бір шығарма арнайсыз. Ол кісі мен сізге жип мінгізе ма, үй бере ма, сондай бір форма. Иә. Өзіңіз білесіз, бір кезде де мына ақорда туралы біздің мемлекет басында отырған адамдардың арғы тегі туралы немесе өзі туралы шығарма жазған адамдардың тасы қатты өргеді болып тұрды. Мемлекет сыйлығы алды ғой. Не, мемлекеттік сыйлық алды. Астананың осы өмірі түсіне кірмейтін жерінен үйін алды мысалы. Иә. Иә, иә. Оны осы адамдар бұны ана ғасырда сондай адамдар. Бай екенді жағалап, болысты жағалап жүріп, пыш-пыш сөз тасиды, немесе соны мақтайды. Осы формадағы адамдар бүгін міне осы формаға ауысты. Бізде бұл өкініштісі сол өзінің жаңа интеллигенция санайтын шығармашылық адамдарына кіріп алғаны өте қауіпті. Мына кездегі қарапайым адамдар кедей болса дейді ғой, сондай болса енді бүгінгі күнге келгенде мыша қазақтың бір сенетін адам таппай отырғанның түрі осы ғой. Барлығы ауыз жүзінде жаңа қазақ ұлтшыл әлемі дейді, бірақ түнгі өмірі ішкі бейнесі мүлдем басқа адамдар. Берсе мананы ебін тауып, біздегі мүшәрелер де сол формаға ауысып кетті. Қарасаңыз. Мүшәренің түбі де мысалы қарасаңыз жаңағы. Неге? Иә, иә. Желік білу мақтаншақ байлар, сіз айтсаңыз отқа түсуге дайынбыз деп жаңағы. Сіз ғой, сіз енді. Сіз былай емес, құдай емес, құдайдан былай емес адамсыз деп. Әйтеуір осы біз өзінен жүгі биік адамбыз соған қарқып шығып, кімнің дән дақылы бар соның маңында жүру деген кәдімгідей бір біз үшін бір нормаға айналған, иә, өмір сүрудің ең бір көздеріне айналған, құралына айналған шаруа ғой. Бірақ енді қалай болғанда сол қазақтың байы, 19-шы ғасырдың байы не десең де газетте мақұрым, радиода мақұрым, әлемнің жаңалығына мақұрым бай еді ғой. Ал бүгінгі бай ше? Бүгінгі бай бәрін біліп отыр, көріп отыр, әлем танып отыр. Бірақ неге олай екен деп енді ой келеді де, жаңағы аналар ақпар жақ ақпарат беруші. Тіпті жаңа осы жерде айтады, осы сөзімізді ары қарай демейікші Абайдың ойымен. Ол бай өз тыныштығында білмейді дейді, бос шындығында ескермейді. Бір кісімен сөйлесе мұны қайтеміз деп бағанағы ант тұрғанмен ақылдасады дейді.
Көрүңүз бе? Одан акпарат чыйнап отурду. Акпарат чыйнап отурду. Белгилүү бир өзүнүн каршы оппоненттерине каршы пайдаланып отурду. Пайдаланып отурду. Жаңгы белгилүү бир козголстардын аракеттеринин баарын ана менен акылдашып жасап отурду. Аланып иши толгон сум. Ол өз басын гана пайда ойлоп отурган адам. Ал ол сиз кателештиңиз. Сизге дейтинде якыл косатын адам эмес. Ол. Оған ең бастысы өзінің тасы өргеден боласа солай ғой. Иә, иә. Өзінің жаңа қылшығынан қылау таймаса, оның аңсап отқан сол, өткен ол шындықты айтып, Олбайдың қателескен, ауытпасқан ағаттығын айтайын деп отырған адам емес. Ол керемет обысы осы жерде образды сөйле, ол сиырдың жорғасы секілденбейді. Сиырдың жорғасын көрген шығарсыз. Бір ебедейсіз. Өте бір ебедейсіз. Сондай ниетті айтып отыр. Ары қарай секілденіп қарайғанда жалғыз өзім болсам екен дейтұғын ниетімен және де жалғыз өзім болса екен деп көрдің ғой. Ақылдасар досы көбейсе де қадірім кетіп қалады деп ойлайды. Анау есіл дерті тек өзің ғана тықпалау. Сол жерде еншісі бар. Ой тәңірім-ай, соны да білмей тұрсыз ба дейді. Олана қулық қой, мына қулық қой деп оған бүйдей салсаң болмай ма деп бар оңбаған жауапты үйретіп, амалшылықтың жолын үйретемін деп Олбайдың өзің кісіге сенбейтұғын қылады дейді. Иә. Көрдіңіз бе? Және байдың өзінде адам сенбейтұғын болады. Байдың өз жауабы, өз мінезі оңбай тұрған соң бағана кісі бұзылса, әлгі ан тұрған бағанаға байға. Енді әлгі кісі бұзылған жағдай. Мен айтпап бедім. Оныкі қолық сөз деп. Міне көрдің бе деп, екіншіде тырп етпейтұғын қылып алады дейді. Қандай жағдайда да ситуацияға күйлейтін адам. Иә, иә. Бұлт етіп шығып кетеді. Егер анау қателескен жағдайда сөйтпеп бедім дейді. Көрдің бе? Бір ана Ағыбайдың кім білмейді бірден Ағыбайды анттан қорқып Құдайын танымайды, сабын жаққан терде жылп-жылп етіп шіркін ай бір орнынан табылмайды деген бейне осы, осылардікі. Осылардікі, сабын жаққан терде жылп-жылп етіп шіркін ай бір орнынан табылмайды. Осы бір орны да тұрмайтын көз қарасы. Кімге болса да күлей беретін тиянағы жоқ, ернеуі жоқ ұстабалар. Бір адам осы отырған. Иә, иә. Деп енді бұлт береді дейді. Ендігі жұрттың ақылы тілеуі де қарекеті де осы дейді. Осы кеп әлі күнгі біздің жүйемізде бар. Қарап отырсаңыз, иә. Мақтайды, мақтайды, мақтайды. Әптен ананың санасын соған үйретеді, өзін меңгеріп отырған адамды, немесе өзі сауып отырған адамды. Сосын ана адам қайтып екінші біреу өзі мақтамаса, біреу өзіне сондай көпші қоймаса, отыра алмайтын күйге келеді. Оны біздің типтік прототиптер біздің қоғамда толып жүр, қарап отырсаңыз. Дәл сол секілді біздің қазіргі министрлер де барлығы солай етуге болады. Осындай өзінің қамы үшін, өзінің қара басын қамы үшін, елдік мүддені құрбандыққа шалып, бір кісінің көңілінен шығу үшін және өзінің есебін толықтау үшін қаншама министр отыр. Біреу де айтпады, Құдай-ау, мына жерге мынандай нәрсе болып жатыр деген нәрсе біреу айтқан жоқ. Бәрі керемет деді, ол сенді. Сосын ол ойлады, мен Қазақстан деген ғажайып мемлекет құрып жатырмын, әлем таныған деді. Бірақ 21-ші ғасырда сусыз, жарықсыз отырған Астананың іргесіндегі ауылдар туралы бір ақпарат жеткен жоқ. 21-ші ғасырда отырып 21 шақырым шықсаң, қазақ 19-ші ғасырында кейінде отырған ауылдар бар ғой. Одан да темен кетіп қалған. Ол кезде қазақты қайтып болмаса енді ішіп жеме қорасында малы бар еді ғой. Кекіл қойған бала құсап әйтеуір бір астана нәсіп еттей бергенімізбен айтақыры жерлер әлі көп. Иә, иә, көрдіңіз ғой мысалы енді. Біз оны 42500 теңге деген синдромнан ақ көрдік. Иә. Бәді бір жігіттердің әзілдейтін бар ғой. 30 мемлекет, мынаны да болғанда 31-ші мемлекет қандай екен деген секілді. Иә, иә. Не десек те осы жерде Абай мен рухани үндес болған тіпті үндестен бұрын Абайдың рухани ұстаз болған Әл-Фараби бабамыз. Соның бір трактатында мынандай бір оқиғаны айтады ғой. Қалай болғанда да осы байдың осы әрекеті, харекеті, ісі, ойы мынандай бір дүниеге келетін секілді. Енді қысқартып айтқан үлкен трактат, жалпы ол мына қайырымды қаланың тұрғындары билік қалай болу керек, ел қалай болу керек, шаһар қалай болу керек, парламенттік жүйені алғаш көтерген адам бүгінгі біздің тілмен айтқанда. Сонда мынандай бір оқиғаны келтіретіні бар ғой. Бір адам шындығында жаңағы шабармандары
kol астындағылары қанға қызылды жасылды ұрандар тастап біз Мамырстан, біз Гүлістанда өмір сүріп жатырмыз. Біздің ел керемет деген секілді. Бірақ хан ақылда да мекен дейді. Жаңағы бір күні енді ол кезде телеарна жоқ, оны бет пердесін танитын, жүзін танитын, әйтеуір естігені болмаса білмейді ғой. Сол қарапайым ғана киім киіп алып осы халықтың ең бір айнасы рухани айнасы, тіршілігінің айнасы ол қара базар емес пе деп қара базарға жайып келіпті дейді ғой. Сөйтсе жаңағы адам қорқатындай деңгейге айналған екен дейді базар. Біреуді біреу тыңдап болмайды, біреуді біреу ұғып болмайды дейді. Жаңа кеңірдегінде күш түсірген қалың адам айғайласып жатқан. Орда жық адам, ол олма дейді, неше түрлі қайыршылар сыңсып кеткен. Сонда бір айналманың мүйісінде жатқан бір адамды көреді дейді. Ол адам қорқатындай сықпыт деді дейді. Сонда ол адам жатыр екен, үсті басы толған қара шыбын екен дейді. Ал соны бір адам келіп бөлімеге тірісін білетін бір адам жоқ екен. Ерсіл қарсыл адамдар өтіп жатыр. Адамды кеткен екен мына халықтан дейді. Сонда жаңа қан енді бұл жерде астарлы түрде шындықты айтып отыр. Осы көлген қылған көмегім осы болсыншы деп жаңа адамды барып үстіндегі шыбынды желпіп ұшырып жіберді дейді. Сол кезде ана кейіпкер басын тіктеп адам қанға қарап айтты дейді. Сен қансың ғой, мен сені танимын ғой деп айтты дейді. Сен қанбасың ба, маған қастандық қылдың? Мен саған қандай қастандық қылдым? Сен өлісің ба, тірісің ба, соны білейін деп үстіңді қаулап қалған, қонып отырған шыбындар күткенге жазалымын ба? Сонда айтты дейді. Жоқ, бұл шыбындар менің қанымды ішіп, тойып, тояттып отыр еді. Енді сен келдің, үркіттің, жаңа шыбындар келіп, енді қанымды қайтадан ішетін болды ғой дейді. Дейді де, ары қарай мемлекетті міне осы секілді шыбындар. Яғни бұл ішіп тойып зып беретін адам емес. Не? Yeah. Бізге біз мемлекетті жалпы саяси билікті жеп пайдаланып секіріп кету секілді ойлайтын бір құрылғы ретінде қарап алдық. Ол деген халыққа қызмет жасайтын, халықтың қамын өтетін, арман мұратын орындайтын ауыр азапты жұмыс деп есептемейміз. Иә, иә, халықтың қызметін жегілді деп ойламаймыз. Иә, біз үстінен барып байытып, билік дегеніміз басатын, айғайлайтын, зор көрінетін, ана төменгілерді өзіңді сыйлататын бір басқарақ. Шындап келгенде бұл мехнатты жұмыс қой. Бұған өзіңіз білесіз, қаншама данышпандар басын ала қашқан. Ала қашқан, иә. Ала қашқан, өйткені ол жерде серт бар, аманат бар, көз жас бар, обал бар. Бұның бәрінің ертең қарымтасы бар деген мәселенің бәрінің иненің жасуындай жақсылықта, жамандықта сұраусыз кетпейді дегенді білетін адам болған кезде бұл қандай ауыр дүниелер өтті, мысалы басын тіккен. Сондықтан жаңағы айтып отырғаны сол қалай болғанда да осы адам тиянағы жоқ жаңағыдай адам. Ол оған керек өзінің қара басы және жаңағы сауып отқан адамды өзіңіз айтып отырғандай. Енді не десеңіз де отаршылға, отаршылдық жүйені білесіз, ол үңгей беру керек, кеулей беру керек, дегеніне жете беру керек, дәл осындай бай керек, дәл осындай оның қасына айналасында адам керек. Адам керек. Керек сол болды. Yeah, yeah. Алып қосарыңыз бар ма? Алып қосарымыз жоқ, осы жалпы біздің 19-шы ғасырдан ары қарай ұзап кеткендігіміздің қаншалықты ұзай қоймағандығымыздың көрінісі бүгін көрініп жатқанын ғана түсініп отырмыз. Иә. Иә. Кезінде өзіңіз білесіз, отаршылдықтың кезінде қазақ әділдікті кімнен іздеді? Ақ патшадан іздеді. Себебі ол жүйенің бәрі жойылды ғой бізде. Yeah, yeah. Сондықтан ғой бір жанның жаңағы миына сыймай айтатыны кісісін бір болыстың жанбота деген әнде білесіз ғой. Кісісін бір болыстың бір сабап, кісісін бір болыстың біреу сабап бар меді статияда көргендер дейді. Анау қазақтың дала заңдары жойылған, бірақ анау статия сабап кетсе де бәрібір бір жанның кейгін жоқтайтынан ішіндегі қамыр қалыны да араша түсетін заң жоқ, бірақ сонда да мына статияда барады ғой сондай адам деп зарлап отыр. Осыдан ақ біз қаншалықты осы бірақ сөз ән ретінде әннің бір текстінде жүргенмен де қазақтың қаншалықты құқықсыз қалғандығын, құқығының қаншалықты жерде табылғанын, ұлы өнерпаз ғой. Иә, иә. Ұлы өнерпазының құны қандай деңгейге дейін құлағандығын осы сөз ашықтап тұрған сияқты. Ұлы Шоқанның ана 61-ші жылғы ана сот реформасынан кейінгі түңіліп кетудің себебі де осыда ғой. Иә. Ол жаңа Шоқанды түңілдірген нәрсе міндетті түрде Абайға да соқпай қоймайды. Иә.
Себеби ол қазақты түбегейлі ел ретінде жойып жібердің реформасы еді ғой. Иә. Қалай болғанда да біз Сәкебай аяғына жеткен секілдіміз. Бұл қара сөзіңді құрметті көрермен қауым. Бұл әлеуметтік мәселе болғанмен жалпы қазақтағы жұмыссыздық мәселесі туындаған. Қазақтың негізгі жұмысы не болған сол кездегі? Ол тек қана арыз жазу, байды сау, сол байды астына дем беру, жел беру, былайша айтқанда ана аяқтықанда қоптыру байды. Сонымен ғана былайша айтқанда паразит қой енді. Сөйтіп күн көріп өзінен биік адамның маңында жүру, оған теріс ақпарат беру, сен зорсың, сен кереметсің деп айту, шындықтан қашқақтау осы ахуалды бәдіздеп өткен, айтып өткен біз абайды көріп отырмыз. Қазақтың бүгінгі саяси өмірі де және байды жағалап жүрген, дәнді ақылды жағалап жүрген адамдардың да осы әрекеті абайдың айтып отқан бұл түсінігінен онша бір алысқа кетпейді секілді. Құрметті көрермен қауым, осымен 42-ші сөз тәмам. Келесі кездескенше есен сау болыңыздар.